Арма ардақта ғайын, сіздермен бірге Проспортс ТВ. Бүгін ел біріншілігінің соңғы туры. Алматының орталық стадионда Қайрат командасы Қарағандының Шахтер клубын қабылдайды. 3 жыл бойы Қайраттың жедесіне доп тепкен Андрей Аршавин бүгін жанкүйерлермен қоштаспақ. Өзім деген Қайраттың филиалында ойнаймын, сол Қайратты өзімде үлкен кісілерге балет етуге келдім. Өз ойымша бүгін Қайрат ұтады деп ойлаймын. Бірақ ана жолда Шахтермен болған кезінде болдым, ол кезде тоже ұтты. Бұл жол енді Андрей кеткеннен кейін Қайрат әлсіреуі мүмкін деп ойлаймын. Өзіме Бауыржан Исламхан қаттырақ ұнайды. Бауыржан Исламхан ол команда капитан және өзі Қазақстаннан шығатын жақсы игроктардың бірі. Мен өзі кішкентай кезден Аршавиннің талантына жанкүйер болып келемін. Сол Аршавиннің бүгінгі соңғы ойыны болған соң мен соның соңғы ойынын көріп кетіп, қоштасқым келіп тұр. Өзі Аршавиннің қазақ футболына келген үлесі үшін рахмет айтқым келеді. Және де осы кішкене бір жағынан өкінішті болып тұр Аршавиннің соңғы ойын болған соң. Осы бір жағынан осы Қайратта бітіргеніне қуаныштымын. Қайрат әр жыл сайын чемпион бола алады. Ол өзінің білмеймін не үшін екенін уже 4 жыл чемпион бола алмай жатыр. Сол әр жыл сайын ол чемпионға үміткер, бірақ келесі жылы мен жаңа футболистер келіп, сол әсерінен олар ұтуы мүмкін деп ойлаймын. Бұл маусым мен үшін негізі өте қызықты болды. Өткен маусымға қарағанда негізі тартыс болды, интрига деген болды. Өткен маусымға қарағанда себебі білесіздер, чемпиондық соңына дейін Қайрат тырысып бақты, бірақ соңғы сәттерде ғана жеңіліп, тек 3 ұпайды қолдан жіберіп жатты. Бірақ дегенмен өзге де 3-ші орын үшін таластары болды және турнир кестені соңғы қорытындылап тұратын бізде командалардың арасында интрига болды. Сондықтан бұл маусым мен үшін өте қызықты болды. Және алдағы уақыттарда көреміз, енді келесі маусымда Тобыл секілді, Ақтөбе секілді командалар өздерін күштерін тауып, өздерінің ойындарын тауып, енді Астана мен Қайратқа бізде тартысты, сондай бір чемпиондыққа таласты өрбітеді деген ниеттеміз. Сондықтан алдағы уақытта біз көп үміт күтеміз. Аршавин енді осы 3 жылдың көлемі болды. Қайрат үшін енді сондай негізгі мотор ойыншылардың бірі саналды ғой. Исламхан кімдермен бірге, Исаилдермен енді Аршавиннің орнына енді өткен маусымдар, келер маусымдар көреміз. Енді орны ойсырап қала ма, әлде оның орнына қандай ойыншылар келеді, ол әрине селекцияға байланысты қандай ойыншылар тартатынды біз білмейміз, бірақ дегенмен қазақстандық ойыншылар ойнатып жатыр. Бәлкім дәл өзі қазақстандық ойыншылардың арасында оның орнын басып қалатын ізбасарлар табылар. Мен өзім мәселен Швировтан біраз үміт күтемін, дәл осы ойыншы алдағы уақыттарда енді Қайратты алға сүйрейтін ойыншылардың бірі болады деген ниеттемін. Бірақ енді алдағы уақытта чемпионатқа таласпаса да Қайрат болашақта енді дәл өзі Қазақстан чемпионатында біршама жеңіске жететін ұжымдарын бір деп санаймын. Бәлкім келер маусымда чемпион болмас, бірақ дегенмен алдағы 3-4 жылдың көлемінде Қайрат Қазақстандағы осы чемпиондықты жыл сайын бермейтін командаға. Oh,
наши друзья, уважаемые болельщики. Во-первых, от имени всего футбольного клуба «Кайрат» мы говорим всем вам огромное спасибо за сезон. Браво! Порадовал вас, дайте три года. Большое внимание.